Қайнар кешенінде осыдан 4 ай бұрын ашылған STEM зертхана өз жұмысын қорытындылады. Онда 1-ші сыныптан 11-ші сыныпқа дейінгі 100-ге жуық мектеп оқушылары робототехника, 3D жобалау, құрастыру, бағдарламалау бойынша тәжірибе жинақтайды. Бүгін бізде зертханамыздың қорытынды шарасы. Бұны біз STEM Day деп атадық. Бұл шара алғаш рет өтіп отыр. Себебі зертхана жуықта ғана ашылды. Сондықтан біз есептік емес квиз тәрізді өткізгіміз келді. Балалар өте көп, оларға қызықты болады деп ойлаймын. STEM лабораторияға келушілерді осы күні қызыққа толы шара күтіп тұрды. Оқушылар логикалық және креативті тапсырмаларды орындады. Осылайша топ-топқа бөлінген балалар ең мықты команда атағы үшін таласты. Ребята, ваше первое задание – придумать название команды, выбрать капитана и создать речевку. Название команды. Наш девиз – биороботы спасают. Шара соңында топтар грамоталармен, кубоктармен марапатталды. Жеке тұлғаның қызығушылығын арттыратын зертханаға кез келген мектеп жасындағы оқушы қатысады. STEM-нің мақсаты оқушылардың қызығушылықтарын әрі қарай дамытып, баланың өз бетінше ойлап, теорияны практикамен ұштастырып, бағыт-бағдар беру болып табылады.